Бірінші маусымнан бастап 159 мыңнан астам маңғыстаулық оқушы демалысқа шығады. Бұл туралы облыс әкімінің төрағалығымен өткен аппарат отырысында айтылды. Ал кәмелет жасына толмаған 146 мыңдай бала жазғы демалыс және еңбекпен қамтылады. Оның ішінде 4800 білім алушы елді мекендердегі сауықтыру лагерлеріне барса, ауыл мектептерінен 1200 оқушы Қазақстан халқына қор есебінен демалады. Сондай-ақ Қарақия мен Түпқараған аудандарында шатырлы жазғы демалыс ұйымдастырылады. Оқу ордаларында мамандандырылған спорт үйірмелері де болады. Жалпы өңірде жаңа оқу жылы басталғанға дейін Балдәурен, Фламинго, Ақбөбек саяжайлары жұмыс істейді. Аймақ басшысы жиында жауаптыларға аталған жұмыстарды үйлестіру кезінде қауіпсіздікті толық қамтамасыз етуді тапсырды. Үлкен жауапкершілікпен осы мәселені шешу, шараларды ұйымдастыруға көңіл бөлу керек. Өте жауапкершілікпен. Балалардың қауіпсіздігі бірінші орында. Тамақтан уланып қалмауы, жол жүретін болса қауіпсіздік шараларының толық қамтамасыз етілуі, балалардың ішінде буллинг мәселесі болмау, бір-біріне зорлық-зомбылық көрсетпеу мәселелері, қысым көрсетпеу жөніндегі мәселелер, психологиялық мәселелер, осының барлығы шешілу керек. Бұл лагерьді ұйымдастырғанда балалардың оқу кезеңіндегі алған білімдерін, дағдыларын әрі қарай әлеуметтендіру мәселесінде ұйымдастырып жатқан шаралар деп түсіну керек. Жауапкершілікті ешқандай деңгейде түсірмеу керек. Соған көңіл аударуыңызды сұраймын.